Қазақтың мықты жігіттері ат үстінде шауып келе жатып, жебені нысанаға дөп тигізетін жамбату деп аталатын ұлттық спорттың бұл түрі бүгінде кенжелеп қалғаны рас. Құралайды көзге атқан мергендердің өнерін қайта қолға алу мақсатында ұлттық спорт түрлері қауымдастығы біраз жұмыстың басын қайырды. Жамбату дегенді мына қырғыз ағайындар да ойнап жүрген жағдайы бар. Моңғолиядан келіп атқан міне жақсы ағаларымыз, бауырларымыз келіп отыр. Осыны кейінгі ұрпақтарға соның жаңағы ережелерінің бәрін жақсылап бекітіп, мына жақында жиыны болып, соның барлығын үйрету тәсілдерін, соларды жақсы жете меңгертуге, кейін оны халыққа көрсету, болмаса солардың ары қарай дамуына өте үлкен үлес. Атадан қалған дәстүрді жалғастыру бүгінгі ұрпақтың міндеті. Ұлттық мұраларды дамытуға еліміздің әлеуеті де жеткілікті. Туыстас, тамыры бір халықтармен етене жақын тәжірибе алмасып, жамбатудың методикалық ғылыми негізін қалауға күш салу керек. Түркістанда өткен семинарда ұтымды ұсыныс, пайымды пікірлер ортаға тасталды. Қызығы, бұл спорт Жапон, Корей елдерінде де кеңінен қанат жайған екен. Тура адамның мүсінін мен фанерден істеп қойған басын бас қыз, денесі дене қолды жерге барып қалады. Бірақ астындағы аттардың бәрін сол жерден кімге қандай ат керек, ну ат көп болды, содан алып мініп өздері. Олар жылдамдыққа шауады екен, үш мишен қояды екен. Біріншісі жаңағы садақты жаңағы оғын салып ұстап тұрады екен да, жібергенде шауып келіп атады екен. Біреу бері қарап тұрады, мына шетінен былай қарап тұрады. Енді біздің елімізде де өркендеу үшін жамбатудың әлемдік стандартына өтетін болдық. Бұл ереженің бұрынғысынан айырмашылығы аз, бар болғаны заман талабына сай дейді мамандар. Алдымен ескерер жай, қазақ жылқыға бармас бұрын жүгенін түгелдейді. Жамбату спортына жүйрік тұлпар, мықты садақ, түзу жебе керек. Ат табылар, садақ пен жебенің жайы қалай болады? Әлемдік стандартқа сай мына садақ Корей елінде жасалады. Ұлттық спорт түрлері қауымдастығы осы елдің фабрикаларынан қолжетімді бағамен сатып алып, барлық командаларда қамтамасыз ететін болады. Бүгінде тәжірибелік семинардың жалғасы ретінде жамбату ұлттық спорт түрінен Түркістан қаласы мен Жамбыл облысының Мерке ауданында 15 күндік республикалық оқу-жаттығу жиындар өтуде. Осыдан соң еліміздің әр өңірінде 26 спорт нұсқаушылары таңдап алынып, жамбату бапкерлері жетекшілігімен 10 күн бойы оқу курсы жүргізіледі. Осылайша болашақта әр облыстан жамбату командалары дайындалып, жасақталатын болады.